Ve nihayet olabilse 14. 15. 16. fevralde Kerim Tinçurin'in Süngen Yıldızlar eseri bizning sahnaga oyoq bosacak. Bu Süngen Yıldızlar büyük özünçelikli bulacak çünkü bunda bizning Ferit abayımızın yalan karışı, bizinin göz anlavı, bizine kuregine has bulgan aksentleri koyulacak. 24 baş kazıbız, 12 baş ördeğimiz bula tuyda konaklar uşasınlar gıla. Yok Serve, bizge kavuşu nasip olmaz. Мен бұл спектакльде бек мүләйім ғына бір қаршықына ойынайым. Бұл спектакль Академия театрында үшінші тапқыр қойыла. Миға, мені 30 елден соң, Сүңген Йылдызлар спектаклі яңадан біздің Адескар Камал театры сәхнесіне яңадан келіп қайта. 91-ші елларда біз әлі бірінші курста шақта бұл спектакль біздің сәхнеде барайды. У вақта алсу апар, рентабилар ойнайды. Қазір міне бұл спектакльде біздің яшьләребіз ойнаячак. Мында студенттер да, яш артистлер да бик көп қатынаша. Спектакль бик матур боларга шаған. Бір түн, екі күн күлмек, мамық шәл, шидік кәуіш, шәһәр юрғаны бір мамық. Әлбетте шәхсен мені бик зур бәхет булмайды ни өчен дигәнде бу әсәрдә миңа калса иң төп персонаж бик катлаулы персонаж Надир Мәхдүмне уйнау бәхете миңа айылмайды бик дулкынландыргыч кабушаты шуңа да карамастан кабушау булса дулкынлану булса миңа калса бу әсәр бик уңышлы һәм нәтиҗәле булачак. Әби, түште йылдызлар сүнгәнне күрсәң ни була?